туралы заңды тоқтатуларыңды біз талап етеміз. Талап етеміз. Талап етеміз. Егер талабымыз орындалмаса, Біріккен Ұлттар Ұйымына арызданатын боламыз. Одан талабымыз орындалмаса, көшелерге шығамыз. Мына заң тоқтатылсын. Бұл біздің егемендігімізге тікелей қарсы. Біз тәуелсіздіктен, мына елімізді айырылайын деп тұрмыз. Қытайдың боданы болайын деп тұрмыз. Сол үшін мына заңда тоқтатылсын. Мемлекетте заң қазаққа қызмет қылатын заңдар керек бізге. Қытайға немесе орысқа, немесе ЮНЕСКО, ЮНИСЕФ-қа қызмет қылатын заңдардың қажеті жоқ. Заң деген не? Заң деген ол сол мемлекетте тұрушы ұлттың болмысына, тіліне, дініне қызмет ету керек. Мына сияқты ксерокопиялар тоқтатылсын. Арман, алға, қазақ елі, алға, ұлт жанашырлары! Қарсымыз, қарсымыз. Қарсымыз, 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 қарсымыз!